Шымкент қаласының әкімдігінде шаһар басшысы Нұрлан Сауранбаевтың төрағалымен көлік бойынша үлкен жиналыс өтті. Жиналыс барысында тұрғындарды алаңдататын мәселелер, яғни қоғамдық көліктің жетіспеушілігі, жолаушыларға қызмет көрсету мәдениеттілігі, 20:00-ге дейінгі көлік бағыттарының сақталмауы талқыланды. Қалалық көлік және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Қуатжан Жұматаевтың айтуынша, көлік жүргізушілері өз міндеттерін орындамайды, автотұрақтарын жаңартпайды. Сонымен қатар кейбір бағыттарда ешқандай базасы жоқ және бір автобус жоқ көлік компаниялар қызмет етеді. Осыған байланысты 10 бағытпен келісім шарт үзілді. Оның 5-еуі пайда келмегендіктен жабылған болса, 5-еуі уақытша басқа компанияға берілді.